Зейнетақы жасын төмендету керек. Өзектілігін жоймаған мәселе бүгін Сенат қабырғасында да көтерілді. Үкімет басшысына сауал жолдаған Дана Нұржігіт әйелдердің зейнеткерлік жасын 58-ге қысқартуды ұсынды. Сенатордың айтуынша бұған бірнеше фактор себеп. Біріншіден, соңғы жылдарда орташа өмір сүру жасы төмендеген, әсіресе пандемия уақытында өлім-жітім 22%-ға өсіпті. Екіншіден, қазіргі белгіленген зейнет жасы жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейіне де әсер етіп отырғанын жеткізді. Депутаттың дерегіне қарағанда, бүгінде 500,000-ға жуық қазақстан екі қолға бір күрек таба алмай жүр. Оның ішінде 9,000-нан астамы 28-ге дейінгі азамат. Бүгінгі зейнетақы заңына сәйкес, азаматтар жұмыс орындарын босатпай, 60-63 жасқа дейін отыра беретін болса, артынан келе жатқан жаңа буынға жұмыс жоқ деген сөз. Сөз басында айтқан әйелдердің зейнетке шығу жасын өзгерту туралы өтініштерін ендігәрі ысырып қоюға менің арым шыдамайды. Сол өтініштерге сәйкес, әйелдердің зейнетке шығу жасын 58 деп бекітіп, ал егер әйел әрі қарайда жұмыс істеймін десе, өз құқығы, өз еркі деп қарастыруыңызды сұраймын.